мынандай бір қорапты алып, оның ішіне алтын бұйымдар салса, сырғаны салса, сақинаны салса, біз оны әшекей салатын сандық деп атаймыз. Яғни орысша шкатулка дейді. Дәл сол қораптың ішіне енді тамақтың қалғанын, мысалы, салфетке бірдің әртүрлі қоқысты салсақ, біз сол қорапты қоқыс салатын жәшік деп атаймыз. Яғни ана қораптың не болатынын біз анықтаймыз. Дәл солай біздің миымызда да. Егер де миымызға өсек, өтірік, біреуді жамандау, анау жаман, мынау жаман деген бықсыған әңгімен салсақ, біздің миымыз да қоқыс қайналады. Ал егер миымызға мынаған алғыс, жақсылық, армандарымызды, өте жақсы ойларды салсақ, онда біздің миымыз да алтын толған шкатулка, яғни сандыққа айналады. Білім толған сандыққа айналады. Неге қинадың жанымды олай? Сен маған керексің, сен тым бөлексің.